Қазақстан Республикасының президенттігіне үміткер Қасым Жомарт Тоқаев лингвистикалық комиссияның сынағынан сүрінбей өтті. Нұр Отан партиясының атынан ұсынылған кандидат билетте көрсетілген тапсырмаларды толық орындады. Шамамен 1,5 сағатқа созылған емтихан 3 кезеңнен тұрды. Бірінші кезеңде Тоқаев Абай Құнанбаевтың поэзиясы мен қара сөздері тақырыбында жазба жұмысын тапсырды. Екінші кезеңде Шерхан Мұртазаның Мыңбұлақ туындысынан үзінді оқыды. Үшінші тапсырмаға сай, Қазақстанның геосаяси жағдайы жайында ой толғады. Комиссия төрағасы Мырзатай Жолдасбековтің айтуынша, Қасым Жомарт Тоқаев барлық тапсырманы жақсы орындады және мемлекеттік тілді меңгергенін дәлелдеді. Өте әдемі жұмыс. Біз бұл жұмыстан бірде қате көргеніміз жоқ. Шерхан Мұртазаның Мыңбұлақ дейтін әңгімелер хикаяттар жинағын өзі таңдап алып, соның үш бетін оқыды, мәнерлеп, ырғағыменен өте әдемі оқыды, осыған біз таңғалдық. Ал қазір Қазақстанның геосаясаты туралы оқысы кең толғады, терең сөйледі.